Әлем хронологиясының 15-ші наурызы айтулы оқиғалармен толы болған. Атап айтсақ, 1905 жылдың дәл осы күні әнші, актер, режиссер, драматург, Қазақстанның халық артисі Қанабек Байсейітов дүниеге келген. Алматы облысының тумасы. 1913 жылдың 15-ші наурызында Ұлы Отан соғысының ардагері Құланбай Көпішев дүниеге келген. Қызылорда облысының Қармақшы ауданында туған. 1958 жылдың 15-ші наурызында Қазақстанның халық артисі, Өзбекстан Республикасының еңбек сіңірген артисі, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Чайковский атындағы халықаралық байқау лауреаттары қауымдастығының мүшесі Айман Мұсақожаева дүниеге келген. Алматы мемлекеттік консерваториясын, Мәскеу мемлекеттік консерваториясын бітірген. 1962 жылы аты әлемге әйгілі қазақ скрипкашысы және дирижер Марат Бесенғалиев дүниеге келген. Ал 1977 жылдың дәл осы күні Айгүл Иманбаева дүниеге келген. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық театрының актрисасы, Жамбыл облысы Қордай ауданы Кенен ауылында туылған. Бүгінде қазақ эстрадасындағы өзіндік орны бар әншілердің бірі. Бақыт Жақаш, Күліп Оян, Алматы.